Саламатсыздар ма студенттер. Бүгін Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді жалғастырамыз. Бізде дәріс тақырыбы Қазақстан моңғол шапқыншылығы кезеңі деп аталады. Яғни бұл сабақта сіздер семинар сабақтарында осы тақырыпқа арналған сұрақтар тұр. Жалпы моңғол империясының құрылуы, оның жорықтары, Orta Asya'ya, Kazakistan'a, Rokkar'a, Mangkul memleketinin kuruluşu kuralı meseleleri seminerde karıştırdığımız olamız. Bugün bizden derste bugünkü Mangkul Tatar etnonimlerin şoğu tarihi kuralı, Şıngıs Han ve onun aul etnon tarihi yani Jayında Orta Asya ve Kazakistan'a Rokkar'a kuruluşu kuruluşu meselesi ve Şıngıs Han'ın kuruluşu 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 Өздеріңізге белгілі, жалпы моңғолдар туралы деректерде ішінде моңғолдың ұлы құпия шежіресі сияқты деректер өте маңызды саналады. Сол басылғаныңызда мынандай үзінді бар екен. Ал енді ол қуат уақыт кеткен кезде Шыңғыс хан өзінің оң қолының алақанды бір беріп бұйырған ханды алса дүниеге келтіреді. Яғни енді осы дүниеге келуінің өзін оның ерекше бір құбылыспен көрсетіп отыр. Шындығына келген кезде ішінен орта ғасырлардағы бүкіл түркі жұртын басын құрып ұлы моңғол империясын құрып үлкен державаға жеткізді. Және оның үлкен одан кейін моңғол империясынан кетіп деген орталар құрылды. Оның ар жағы бірнеше хандықтар құрылды. Жалпы Қазақстан болсын орта азия болсын қазақтарының хандық әулеттерінің тарихы осы Шыңғыс ханнан басталады. Сондықтан да орта ғасырлардағы орта азия тарихында ерекше бір үлкен тарихи оқиғамен қарастырамыз. Сондықтан бұл туралы деректерді сонымен өзі әлі де болса жаңа мәселелер шығуда. Бізге белгілі Рашид Адиннің ғылнамалар жинағы сияқты еңбектер, сол сияқты Зафарнамеде осы моңғол мемлекеті оның қазіргі татар мемлекет моңғол татар деп аталуы неліктен, неге мысалға моңғол татар деп аталып келді? Шындығына келген кезде бұл екі бөлек нәрсе. Моңғол мемлекеті моңғолдар бөлек, татарлар бөлек. Бірақ қарап отырсақ сол орта ғасырлық оқиғаларға байланысты бұл атаулар татар моңғол атаулары түрлі кезеңде түрліше аталған. Енді осы атаулар туралы айтатын болсақ, моңғол этнонимісімен 7-10 ғасырларда Қытайдың мынау хан шежірелерінде менгу, менва, менгули деген түрде кездеседі. Орта ғасырлық деректер бойынша моңғолдар мынау шибай тайпасының бір бөлігі деп отыр. Олар дейді Аргон өзенінің төменгі ағысымен Амур өзенінің жоғарғы ағысын мекен етеді. Кейін ұйғыр қағандығы құлағаннан кейін олар қазіргі Моңғолияның солтүстік территориясына орналасқан. Бұл орта ғасырлық деректер бойынша енді осы моңғолдардың мемлекетінің пайда болуы, олардың тайпа болу, тайпа одан тайпаның халық болуы деген сияқты мәселелер әлі таластырып тоғысып келе жатыр. Себебі осы моңғолдардың өзі көптеген деректерде зерттеушілер Шыңғыс хан империясы құрылғаннан кейін барып сол моңғолдар құрылды деген мәселелерді көтереді. Яғни оған дейін моңғол тек тайпалар ғана түрінде болды, ал ол мемлекет халық болып кейін қалыптасты. Моңғолдар империясынан кейін деген сондықтан моңғол мәселесі әлі де көп жаңа жан жақты зерттелуі керек деп есептеймін. Себебі жаңағы моңғолдардың енді өзінің шығу тегі туралы айтатын болсақ, шежірелер бойынша моңғол мен татарды мысалға түріктерден кейінгі болған өмірге келген балалар деп есептелінеді шежірелер бойынша. Сондықтан жаңа айтып отырғандай моңғолдарға қатысты әлі де деректер шығуы мүмкін және ол жаңа тұжырымдармен толықтырылуы. Енді татарлар мәселесіне татар ұғымына келетін болсақ, жалпы мына қытайлардың өзі татарларды үш топқа бөлген. Біріншісі 8-ші ғасырда ұлы Қытай қорғанынан Байкалға дейінгі моңғол жерінің солтүстік жағындағы халықтарды,
каталар деп аткан буларга Кытай түркү мамлекети өркөнүйөтү акпал этип турат. Экинчи топ бул Байкал көлүнүн айналасын мекендеген солтүстүк монголдарды, кыйдандар немесе кара орман татарлары. Олар да буларда түрк маданияты халыктарынын акпалында болгон. Үчүнчүсү орман халыктар деп атаган аңшы татарлар, булар казыргы Байкал облусу менен солтүстүк батыс Монголиядагы курулдук шаарды Мінекей жалпы осылайша қытайлар енді осылай үш топқа бөледі. Сонымен татар халқы деген татарлар деген кімдер? Олар татарлар халқының аты, бірақ әр кезеңде әртүрлі мәнде қолданылған. Енді Орхон Енисей ескерткіштеріндегі татар аттары. Мысалға Оғыз татар, Тоғыз татар деген татарлардың екі бірлескен тайпасы кездеседі осы жазбаларда. Сол кезде осы атпен түркілер немесе моңғолдардың бір бөлігінде атанды. 7-8 ғасырлардағы моңғол шапқыншылығы жайындағы деректерде әңгімелерде Қытайда мұсылман әлемінде Русьта, батыс Европада татарлар деп атады. Яғни арабтар Сирия мен Мысырда түркі халықтарында татарлар деп атаған. Моңғол тілінде сөйлейтін моңғол тілінен шыққан халықтарда өздерін татарларымыз деп атаған. Шыңғыс ханнан кейін енді осы татар атауын біртіндеп жаңағы мен айтқан мемлекетін құрғаннан кейін татар атауын моңғол атауы ауыстырып шығарады. Мұсылман жазбаларында моңғол немесе моғол сөзі сақталса, Ауғанстанда өз тілдерін сақтап қалған моңғол ұрпақтары моғол деп атайды. Алтын Орда ыдырағаннан кейін сонымен Қырым хандығында ондағы түркілер татарлар деп атала бастайды. Ал моңғол жаңағы Шыңғыс хан кезінде татар моңғолдар деп Кирей, Найман, Меркіт, Қоңырат, Жалайыр туралы мәліметтерде жаңағы асыл ұрпақтар ғана оқитын кітапшаларда айтылған. Бұл мемлекет құрушы. Сонымен енді осы моңғол татар деп қатар келуі жаңа айтып отырған моңғол Шыңғыс ханы моңғол империясы құрылғаннан кейін. Кейіннен татар моңғол деген атаудан моңғол сөзі түсіп қалады да ресей батыс европа зерттеушілерінде османдықтардан басқа түркі халықтарының татарлар деп қорыта келгенде татар деген атау тек қана түркі тілдес халықтарға қатысты екен махмұт қашқаридің дерегі бар ол бойынша айтады утукен аймағын татар жеріне ортып орхон жазуларына қарағанда моңғолиядағы орхонның жанындағы таулар тізбегі тотар деп аталғанда белгілі кейіннен татар моңғол деген атау жаңағы айтылғандай моңғол сөзі сұхбаты татардың өзі қалады 12-13 ғасырлардағы моңғолия жерінде қият бөрілі тайпасынан шыққан сонымен кейін бізге белгілі есукей баһадурдың баласы темучин жаңа біз айтқан шыңғыс хан көшпелі мемлекетті құрды осы кезден бастап сол моңғолия өзі шыққан болған жалпы осы мінекей осыған дейін міне татар моңғол терминінің шығуы туралы осындай мәселелер бар және әлімен қарай енді сіздер семинар барысында тағы да осыны қарастырып қосымша мәліметтермен қосып жауап беретін боласыздар енді жалпы осы шыңғыс хан деген кім шыңғыс ханның енді шығу тегі жайлы айтып беретін болсақ қият бөрлігін тайпасының билеушісі деген Есукей Бахадырдың баласы Темучин. Яғни бұл ірі жаңа айтып отырған ірі көшпелі мемлекет құрды. 9 жасқа келгенде оның әкесі татарлар қолынан қаза тапты. Енді бір деректерде осы моңғолдар мен татарлар бір біріне қас жау деп келтіріледі. Әсіресе Шыңғыс хан дейді. Шыңғыс хан татарларға қас жау болған деп келтіріледі. Сонда моңғол деген ол Шыңғыс хан өзі мемлекетті құрғаннан кейін моңғол деп атайтын болса онда бұл жерден шығатын қорытынды сол жердегі түркі тайпаларының ішіндегі татарларды моңғолдың өзі темүжіннің өзінің қарсы тұруы татарларға қарсы тұруы кейбір деректерде 1162 кейбір деректерде 1155 жылы Шыңғыс хан өмірге келген жылды бейнеленеді сонымен ол 1206 жылы моңғол шынжырларының толық құрылтайында ухан болып сайланады оны білесіздер бұл туралы мектеп оқулықтарынан сіздерге өтініңіздер бұған көп тоқталмаймын Шыңғыс ханның енді жалпы мемлекетіне қосымша қысқаша айтып кететін болсам моңғол қоғамында сол кезде
Шыңғысхан құрғаннан кейін феодалдық қатынастардың қалыптасып жатты. Қоғам екі топқа бөлінді, нояндар және езгідегі арабтарға бөлінді. 13-ші ғасырдың басында татар-моңғол тайпалары басымдықтары мемлекетін енді салды, сонымен Темучин. Темучин өзінің құрған мемлекетін әскери тұрғыдан ұйымдастыру басшылыққа алды. Бүкіл территориясын ол оң қанат, сол қанат және орталық деп үшке бөлді. Әрбір округ түмендерге бөлінді. Және осы әрбір түменнің 10 мың адамнан тұрды. Және әрмен қарай мыңдар, жүздер деп бөлшектеліп. Енді моңғол сөзі осы жерде моңғол дегеннен шыққан деп те айтылады. Яғни әр 10 мың қолда жаңа айтып отырған әр түмендегі мың қолдан моңғол деп сөзі шыққан. Және олар осы кезеңде әулеттің мен тегін айтқан кезде сол әулеттің атымен атау қалыптасқан деп келтіріледі. Яғни моңғол, моңғолдан аталған мемлекет моңғол деп аталса, сол адам оның өзі сол моңғол деп аталып кеткен сонымен моңғолияны бір мекендеген тайпалардың көпшілігі татар деген атпен белгілі болса, енді моңғол мемлекетінің нығаюына байланысты моңғолия тайпалары өздерін моңғол мемлекетінің тайпалары құрылған моңғолдар деп атайды. Да бұл термин жинақтаушы этникалық саяси мәнде. Енді жалпы осы Шыңғыс ханның шежіресіне қысқаша тоқталып кетсек, біздер сіздерге білесіздер оның төрт баласы болғандығын, төрт ұлы болғандығын және оның 500-ге жуық әйелі болды. Оның ішінде таңдаулы бесеуі болғандығын да білесіздер. Сол ең бірінші әйелі Бөрте, сол Бөртеден туған балалар Жошы, Шағатай, Үгедей, Төле. Осы Бөртенің балдары, яғни Жошыдан Шағатай, Үгедейдің балалары кейін осы Орталық Азиядағы хандықтардың билеуші әулеттері осылардан тарайды. Жошының өзі жаңағы деректерде бойынша мінекей мына жерде 12 баласы көрсетіліп тұр. 12 бала бар деп мына шежіре бойынша кейбір деректе одан көп цифрды береді. Орда ежен мысалға Жошының баласы Бату, Берке, Беркечар, Шиван, Бұқалы және Тоқай темір мысалы, иә біздер сіздерге көмектесетін осы Жошыдан Тоқай темір, Тоқай темірден әрмен қарай Оран темір, Орыс хан, одан кейін біздердің қазақ хандықтары бөлектері осылардан тараған болатын сөзбілесіз. Енді мінекей қараңыз, мына жерде Шибанды тұр, Шайбани әулеті, яғни бізге белгілі Әбілқайырды білесіздер. Әбілқайыр көшпелі өзбек мемлекеті осы Шибанның тараған. Әрмен қарай мысалға Батудан өзбек хан, Алтын Орданың хандарының бірі өзбек хан тарайды. Әрмен қарай қарасаңыздар, мына жерде Қырым хандығы, Европа хандықтары бұл мына жерде Тоқай темірдің Бай темір деген баласынан әрмен қарайды. Сіздерге белгілі Тоқтамыс хан тұр. Тоқтамыс ханның да осы Жошының ұрпағынан шыққандығы. Енді бұл хандарды біз кейінгі Орта Азия хандықтарында қазақ хандықтары өткендегі тағы да әрмен қарай айтатын боласыздар. Семинар барысында да осы Шыңғыс ханның әулеттерін. Сонымен қасиетті аңызға сәйкес бүкіл Моңғолия Шыңғыс ханның туыстары мен оның қолдаушыларының билігіне тартылып берілген 95 мыңға жіктелді келтіріледі. Бұдан басқа Шыңғыс ханы 10 мыңға жуық өзіне шын берілген таңдаулы жауынгерлері болған, тұрақты гвардиясы дейміз. Осының көмегімен Шыңғыс хан нояндар мен басқа феодалдарды өзіне бөлуді жағдай келтіріледі. Және Шыңғыс ханның шапқыншылығы, яғни бұл хандыққа 1206 жылы отырса, ол оған дейін де балалар білесіздер Қытайға тағы да басқа көрші территорияларды бүтіндеп ол өзіне қарылыққан болады. Хан болғаннан кейінгі дәуірде 207-208 жылдар Енисей қырғыздарын, Сібірдің оңтүстігіндегі басқа да орман халықтарын бағындырады. 7-9 жылдары Сия мемлекетін таңғыттық жойды, ұйғырларды жойды. 1227 жылы Қытай империясы Хуанкеудің соғыс жағында бүкіл билігінен айырылды. Сөйтіп үлкен жеңістерге жетіп территориясын ұлғайтқан Шыңғыс хан өзі бүкіл ұлысын төрт ұлына бөліп кетті.
оқушы Шағатай үйде осыны. Бізді Қазақстан тарихының көбіне осы жошы ұлысы тікелей байланысты, иә? Оны білесіздер. Жошының ұлысы алған территориясы Ертістің Орал тауына дейін, Каспий мен Арал теңізінің аралығы, мінекей қараңыздар, солтүстік Хорезмге дейін, Сырдария аймағы осы жошы ұлысына қарады. Одан кейін Шағатай ұлысына Қашқария, Жетісу Мауреннахр кірсе, Үгедей ұлысына Батыс Моңғолия, Тара және Тарбағатай кірді. Төлеге енді өзі Моңғолияның өз жері болады. Мінекей төрт ұлына бөліп берілуі тартыпкеген картадан Шыңғыс ханның бейнесі. Енді әрмен қарай, енді осы Шыңғыс хан әскерінің ұлттық құрамын санын айтқанда армияның басшысы Шыңғыс хан туралы Владимир Сыптың пікірі бар. Мынандай Шыңғыс хан никогда, бұл не бойынша енді орысша берілді, мына қазақшасын бірден айтып берейін. Яғни ешқандай ол жаңағы ханшер болған жоқ деп келтіріп отыр мына мағынасы. Себебі бұл неге айтып отырмын, көптеген мынау деректерде көшпелілерді мына еуропалық центристік бағыттағы зерттеушілерде осы Шыңғыс хан көбіне ханшер барлығын жоюшы қырып жоюшы деп сипаттайды. Соған қарсы пікір ретінде осыны айтуға болады. Бартовта осы пікірді жақтайды. Шыңғыс хан қандай да бір ерекше қаталдықпен қанпезерлік көрсетпеген, ол үнемі өз бойынан мәңгілік көк аспанның қорғауын сезінген, мәңгі аспан алдында жан дүниесінің тазалығымен көрінуге тырысқан дейді. Яғни бұл жерде көк аспанның қорғауына сеніп оған табынғандықтан оған жаңағы жан дүниесінің тазалығымен көрінуге тырысқан деп көрсетілген. Моңғол жаулаушылары моңғолдар тағдырына қарағанда түріктер тағдырына көп әсерін тигізді. Жаңағы себебі моңғолдардың сол құрылған жерінде фактор еді. Батыстан Моңғолияға қарай моңғолдар мемлекетін келе біртіндеп сонымен түркістанды басқарды. Орта келгенде моңғол империясының құрылуы дүниежүзі тарихында бірден бір оқиға болды. Моңғол халқының өзіне қолдаулау алушылықтың түкті қажеті болмады және ол одан ешқандай пайда өзіне шығармады деп келтіріледі. Себебі моңғолдар үшін дейді, бұл моңғолдар үшін шындығына келгенде бұл моңғолдар мемлекетінің құрылуы түркі халықтарының басын біріктірген ел. Сөйтіп Шыңғыс ханның үлкен ұлы жошы ұрпақтары билеген оңтүстік ресейде немесе Алтын Ордада ертерек түріктендірілген моңғолдар жүрді. Моңғол хандары өзбек ноғай хандарының атымен түрік хандықтарын құрды. Моңғол империясының бұл бөлігінде ислам діні етеді. Енді осы Шыңғыс ханның ұлы Яссы туралы айтып кеткім келіп тұр. Заңдар жинағы білесіңдер. Яса деген сөз қаулы немесе заң дегенді білдіреді екен. Шыңғыс ханның замандасы атақты араб ғалымы Ибн әл-Асир өз еңбегінде былай деп айтқан. Ұлы қаған туралы былай дейді. Александр Македонский 10 жылда құра алмаған мемлекетін Шыңғыс хан 2 жылда құрып үлгерді. Шыңғыс хан Яссы заңында әр алуан дінде әртүрлі тайпалар мен ұлыстар тең құқықты ұқсас құрметке ие болады деп дәріптеген. Сондықтан да Шыңғыс ханға бағынған ұлы түрік империясындағы сунилер мен шииттер, буддистер мен яхудилер, христиандар, түркілер, армяндар бір кісідей өмір кешті дейді. Оған сырттан келгендер қайран қалады. Яғни ұланғайтып территорияны халықтарды басын біріктірудегі осы жаңағы міндетін Шыңғыс ханның ұстанған принципіне деген көрсетіп отыр. Барлығы тең деп, ұлттар тең құқықты болып келді бүкіл халықтар. Дініне қарамай, ұлттық этносына қарамай. Одан кейін этнограф Зейнолла Сәліптің айтуынша ұлы жасақ заңдары ежелгі жұңға Иранның заңдары негізінде жазылған дейді. Рашид ад-Дин мәліметіне қарағанда ұлы жасақ заңдары 1206 жылы Шыңғыс ханның керей, найман, меркіттері жасаған жеңісті жорығынан кейін тақырыған үлкен құрылтайда қабылданған дейді. Кейінірек 1218 жылы Түркістанға қарсы жорықты ұйымдастыру мақсатында жиналған кезекті құрылтайда заңға біршама толықтырулар енгізіліп 1225 жылы қайта қабылданады. Енді жалпы осы ұлы Яссының толық нұсқасы бізге дейін жетпеген, бірақ ол туралы мәліметтерді бізге беретін деректер мына моңғолдың құпия шежіресі, Шыңғысқа және Рашид ад-Диннің жылнамалар жинағы, Жүзеймейдің әлемді жаулап алушының тарихы атты еңбегі және Марко Полоның мәліметтері. Сонымен моңғол ғалымдары ұлы жасақты жеті бапқа бөліп көрсетеді.
жеті бап қабыл еді. Жалпы ережелер халықаралық қатынастар заңы дейді, үкімет және қарулы күштер туралы заң, қылмыстық әскер азаматтық сауда туралы заң. Ал моңғол ғалымы Сайшал кешірестіріп, ұлы жасақты конституциялық 3 бап, қаған билігі туралы 4 бап, әскер және соғыс туралы 14 бап, азаматтық заңға 8 бап, төтенше заңдық 1 бап, халықаралық қатынас жайлы 4 бап, қаражат туралы 5 бап, сауда саттық туралы 2 бап, және жол қатынас туралы 2 бап, діни наным туралы 3 бап деп барлығы 54 баптан тұрады деп ұйым жасаған. Енді бұдан кейінгі де біздің қазақ хандықтарында қабылданған заң жоралғыларда осы ясының негізінде жасақталған және өзара олар сабақтастықта орнығған. Мынандай заңның кейбір үзінділерді беріп қойып отырмын. Мына жерде қарап отырсақ, қазіргі біздің мемлекетімізге де кейбір айтылған мынау заңдары өте қажет деп есептеймін. Мысалы мемлекет қаталдықтан қайырылдықтан қатар жүргізе жаған нығай алады дейді. Енді бұл сол кездегі мемлекетінің қатаң жүргізген бір принципін көрсетіп отыр. Содан кейін өз ішін тазалай алмаған билеуші мемлекетте ұрық қардан тазалай алмайды дейді. Одан кейін ақыл кеңестіктегі бағыттарда үзінділер бар. Мысалға өзіңнен кейін өмір бар екенін, сенің ұрпағыңа да ішім жем өріс қоныс керек екенін ұмытпа дейді. Одан кейін егер біреуге қарызға тауар алып оны қайтара алмаса және осындай тірлікті 3 рет қайталаса ол адамға өлім жазасы кесілсін дейді. Яғни мұндай жауапкершіліксіз адамның тірі жүруінен өлген артық келтіреді. Яғни қатаң тәртіп мына жерде адалдық принциптерді көрініп тұр. Так, әрмен қарай міне осының артынан семинар барысында сізге талдайтын боласыздар, бұның бәрін қатар жатпай. Сонымен бүгінгі біздің сіздерге айтқан дәрісіміздегі негізгі мәселелері татар моңғол термелерінің шығуы, олардың қолданылуы, одан кейінгі мәселе моңғол империясының құрылып оның көрші елдерге жорықтары, моңғол ұлыстарының құрылуы, моңғол Шыңғыс ханның шежіресі, одан шыққан билеушілердің қай мемлекеттерде билеуші болғандығы туралы мәліметтер тұр. Яғни Шыңғыс тұқымынан тараған осы заң негізінде бұдан кейін тек хан осы Шыңғыс ханның тұқымдарынан ғана болды. Бүгінгі күнде баланың үлкенінен қарайтындарға бірінші жол сол үлкен баладан қарағандарға бұйырды. Осылайша енді дәрісімізді аяқтап отырып ең соңғы біз заңдардың құпиясы туралы айттық, оның маңызы күні бүгінге дейін мынау бұдан кейінгі түрлі көшпелі халықтардың өмірлерінде хандық мемлекеттік құруда осы заңдар басшылық алдын жасалуда және ол мемлекеттің біртұтас болуын, тұрақты болуын қамтамасыз еткен заңдар. Заңды бұзуға ешкімге ешкімге заңды бұзуға құқы болмады. Мінекі бекіту сұрақтар ретінде беріліп отыр. Татарлар деп қай халықтар аталған? Моңғол мемлекетінде түрік дәстүрлері ықпалды болды. Шыңғыс тұқымы билеушілер туралы не айтасыз? Шыңғыс ханның тарихтағы орнына баға беріңіз. Ол жасақтың тарихи маңызы өте үлкен осыған жауап беретін осымен дәрісті аяқталды.